Қалыңыз қалай? Мен сізді қатты жақсы көремін, өйткені сіз мені дүниеге алып келдіңіз. Сау болыңыз. Мен сізді өмірге әкелгеніңіз үшін рахмет айтқым келеді. Сау болыңыз. Мам, мен сізге рахмет айтамын, мені дүниеге әкелген үшін, сізді қатты жақсы көремін. Алло, мам. Мен сізге дүниеге алып келген үшін өте көп рахмет айтқым келеді. Мен сізді өте қатты жақсы көремін. Алло, мам. Мама, мен сіз мені дүниеге алып келгеніңіз үшін сізге үлкен рахмет айтамын. Мен сізді жақсы көремін. Алло, мам. Қалайсыз? Мам, мен сізді жақсы көремін, өмірге әкелген үшін. Мен сізді жақсы көремін. Жаным, ол мен де сені жақсы көремін ғой. Алло, анашым.